حرمت جماعت عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له صدق رسول الله أبو هريرة الله تعالى ولكس جراز ولسن ولكس Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мына бір хадисін жеткізеді. Адам баласы дүниеден өткеннен кейін, яғни бұл дүниемен қош айтысқаннан кейін барлық амалдары тоқтатылады дейді. Амал дәптері жабылады дейді. Тек қана үш түрлі амалдан басқа дейді. Ол үш түрлі амалдың біріншісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Ол амалдың біріншісі пайдалы ғылым, адамзатқа пайдалы. Екіншісі артынан тоқтау жоқ, үнемі сол кісінің атынан беріліп отырған садақа дейді. Үшіншісі артынан өтсе де әкемет, шешемет деп артынан үнемі дұға жасайтын ізгі ұрпақ деген екен. Міне құрметті жамағат, Алла Тағала біз өтсек те осы қияметке дейін біздердің амалдарымыз тоқтамауын Алла Тағала нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи роббиль аламин. Аллаху акбар.